14 жаска толган балаларга арналган. Assalamu alaikum ardaqta agayın, efirde elge kizmet bağdarlaması. Bugünkü bağdarlama meymanımen tanıs bolıñızlar. Oblıstık veterinariya basqarması başçısının orınbasarı Anwarbek Dermagambetov. Anwarbek Şakiratulu, studiyamızın törine hoş geldiniz. Jalpı endi sizben bizdiñ suhbatımızğa negizgi arka bolıp oturğan mesele, bizdi tamaşalap oturğan barşa aymaq tırgındarına, öñir tırgındarına osı oblıstık veterinariya tarafından körsetiletin memlekettik kizmet türleri turalı akbarat beru. Osı tırgıda endi aldımen bugünkü taŋda basqarma tarafından körsetilip jatkan memlekettik kizmet türleri turalı aytıp ötseñiz, sondayaq sandıq jüyege baylanıstı kazir körsetiletin kizmetterdiñ kanşa payızı avtomattandırılıp otur? Rahmet surağıñızğa. Kazirgi taŋda veterinariya salası boyunca kazir memlekettik körsetiletin kizmet türi bar, 3 kizmet türi bar. Anay veterinariyalık anıktıma beru, veterinariyalık pasıp beru. Және де мына басқарма тарапынан көрсетілетін лицензия беру. Ер лицензия автоматты түрде цифрландырылған. Оны арнай лицензия жүйесі арқылы көрсетіледі. Ал алдыңғы айтылып кеткен ветеринариялық анықтама және ветеринариялық паспорт беру жұмыстары ол басқарма қарасты ветеринариялық станциялармен беріледі. Қазіргі таңда бізде 139 ветеринарный пункт бар. Әр пунктте ауылдық округте ветеринарный анықтама беріледі. Ол енді ветеринарный анықтаманың үш түрі болады. Бірінші, екінші, үш формадан тұрады. Бірінші формасы тірі малға беріледі. Екінші формасы ет өнімдер, сүт өнімдеріне беріледі. Үшінші ауыл шаруашылық жануарларының терісінен және де мына тұяғына өндірілетін өнімдерге беріледі. Енді қазіргі таңда бізде ветеринарный анықтама алатын несі көп. Бізде бүгінгі таңда 4699 ветеринарный анықтама жылқыға алынған, бірдейлендіріп осындай өте көп азаматтардан нелер түседі. Бірақ бір тарапынан бұл жерде бізде мына автоматтандыру жүйесі қазіргі таңда ветеринарный паспорт пен ветеринарный анықтама беру автоматтандыру мәселесі әлі күнге дейін қаралып келеді. Былтырдан бері қаралып отыр. Ауыл шаруашылығы министрлігі мен және мына цифрландыру министрлігі бар. Осы өткенде ғана селектор болды. Осыны талқылады. Ендігі қазіргі таңда мына через халыққа қызмет көрсету арқылы жаңағы орталықтар арқылы алуды көздеп отыр. Бүгінгі таңда әлі де бірақ енді қағаз түрінде көрсетіліп келе жатыр ол. Бірақ та арнайы ауыл шаруашылығы жануарларын бірдейлендіру деген және ИАСУ деген арнайы программа бар. Сол арқылы пока немен беріліп келе жатыр, қағаз түрінде шығарылып келеді сол программа. Енді сол программаларды мына ЕКОП-тың программасымен интеграциялау мәселесі ертең енді жақын арада шешіліп қалуы мүмкін. Осы мемлекеттік көрсетілетін қызметтің осы жағы егер шешілсе, ол өте көп көмек болады. Яғни адамдар, халық анықтама алу үшін ол мекемеге келмей-ақ, үйлерінде отырып ЕКОП программасы арқылы немесе өзінің жеке қолтаңбасы арқылы үйде отырып алып, ИСЖ программаларына кіріп алатын болады. Осындай мәселелер жүріп жатыр. Мынадай бір сауал туындап отыр, енді көптеген жағдайлар болып жатады, осыған байланысты енді мынау сыбайлас жемқорлық сипатындағы іс-әрекеттің алдын алу мақсатында жалпы басқарма басшылары тарапынан қандай бастамалар қолға алынып отыр қазір? Сыбайлас жемқорлық несіне егер биыл жалпы мына антикор бар, мына агентство бар, барлығы бірлесе отырып арнайы іс шара бар. Талдау жұмыстары жүргізіледі, ішкі талдау жұмыстары сыбайлас жемқорлыққа. Біз енді биыл 42 талдау жүргізіп мына ветеринариялық анықтама басқа да біздің ветеринар тарапынан көрсетілетін қызметтердің арасында сыбайластық тәуекелділікке апаратын жолдар бар ма жоқ па соны анықтау, соны талдау жұмыстары жүрді. Енді жалпы қарағанда бізде ондай сыбайлас жемқорлық орындары мынадай мемлекеттік көрсетілетін қызмет тарапынан орын алды деп айтуға келмейді. Өйткені барлығы мына
регламентке, стандартқа сәйкес, заң талаптарына сәйкес көрсетіліп отыр. Арнай адамдар келеді, арнай несін алып, өзінің мал базада болса, солай алып кете береді. Ол туралы ешқандай не жоқ, бұлай өз несімен жүргізіліп келеді. Жалпы енді халқымыз айтады ғой, осы ауру астан деп. Көбіне көп осы адамдардың ауруы, сырқаттануы осы төрт түліктің етінен болатын жағдаяттар кездеседі. Жалпы осы тұрғыда енді өзіңізден сұрағым келгені, біздің аймағымыздағы бүгінгі эпизодиялық ахуал қалай? Рахмет, сұрағыңыз өте орынды. Жалпы медицина адам демесе, ветеринария жалпы адамзат демейді деп бекер айтылмаған. Өйткені қазір әрбір қазақтың дастарханында ет қойылады. Қонақ келсе де арнайы ет асылады. Оны барлығы тағамнан болады. Ауруының бар тағамнан. Егер мал уақытылы емделіп, оған уақытылы дәрі-дәрмектер, вакцина жүргізіліп отырса, ол өзінің жалпы денсаулығына, мына малдың несі, жануардың өзінің түрлі-түрлі ауруы бар. Соған қарсы арнайы вакциналар егіліп, уақытылы жүріп тұрса, ол ауырмайды мал. Ешбақта арнайы. Мысалға бізде комитет через ветеринарлық қадағалау және бақылау комитеті бар. Содан 14 түрлі ауруға, жануарларына бекітіледі, іс-шара бекітіледі. Осы іс-шараға 14 түрлі дозада ветпрепараттар бөлінеді. Ветпрепараттарды жеткізу жергілікті атқарушы органның құзырында, біз ол ветпрепараттарды аламыз және планға бекітілген іс-шараға сәйкес ветеринариялық ұйымдарға береміз, таратып. И сол ветеринариялық ұйымдарға ақысын төлей отырып, осы малдарға иманы тіркелген, базыға тіркелген малдарға емдік шараларын жүргіземіз. Емдік шаралар 14 түрлі жаңа аурудан болады. Арнайы енді көбісі біздің енді аусылымыз бар. Сосын жаңағы құтыру ауруларымыз бар. Енді 14 түрлі ішіне кіріп кетеді. Аса қауіпті аурулар бар. Аса қауіпті аурулар. Сол ауруларға егілгеннен кейін малдың өз иммунитеті пайда болады. Иммунитет бар малда ол ауру болмайды. Ауруға қарсы иммунитет болғанда ол қауіпсіздікті сақтау болып табылады бізде. Ең қазір ол егілмесе малдың шығынға ұшырайтын содан, өте қауіпті болатын содан. Мұны кейбір адамдар түсінеді, кейбір адамдар түсіне бермейді. Олай қарағанда ғылыми зерттелетін мәселе ғой. Эпизотиялық ахуалдың тұрақты болуы осыған байланысты. Эпизотиялық тұрақтылық осы вет препараттарға байланысты. Біздің ветеринар мамандардың жұмыс істеуіне байланысты. Оларға бөлініп жатқан қаржы қаншалықты жақсы болса, олардың жұмыссызды ахуалда өседі. Әрі 139 вет мамам, ветеринарный пункт бар, вет меңгеруші бар. Оның әрқайсысында ветеринарный санитар, вет фельдшер дегендер болады. Әрқайсысы халықтан түскен тапсырыс бойынша барып малдарын емдейді. Но енді өзіңіз айтып тұрған осы төрттіліктің арасындағы аурулардың алдын алу мақсатындағы қажетті препараттар қазіргі таңда біздің аймағымызға жеткізілген шығар. Мынау энзотикалық ауруларды алдын алу, оларға диагностика жасау үшін жалпы облыстық бюджеттен қанша қаржы қаралып отыр? Бұл жеткілікті ме? Енді біз жаңа айтып кеткендей аса қауіпті ауру мен планға сәйкес биылға 6 973 000 доза бөлінген. Оның қазіргі таңда жеткізілген препараты 3 438 000, яғни 50% жеткізіліп отыр комитеттен. Оның қазіргі таңда 3 айлық жоспар орындалды. Енді қалған айлары мына жеткізілген препараттарға сәйкес, бекітілген планға сәйкес орындалатын болады. И жаңағы айтып отырған энзотиялық ауруға биылға 272 миллион бөлінді. 6 энзотиялық ауру 2016 жылы бекітілген. Ол әкімдігімен айтақ өтетін болса, гастропилоз, пироплазмоз, фасцилез деген аурулар, телероз деген аурулар бар, және көбінесе жылқының сақау аурулары орын алады. Телероз деген өте қауіпті ауыл шаруашылық жануарларының өттеуі. Егер уақытылы егілмесе, мал тез өліп кетеді. Фасцилез дегенде сондай. Уақ малдардың күн салқында тез іштері кетіп қалады, бірден өліп кетеді. Оның барлығы шығынға ұшырайды. Сондықтан біз жылдың басында мемлекеттік сатып алу өткіземіз 6 препаратқа. Қазіргі таңда біз 5 препаратты уже өткізіп, барлық жеңімпаз анықталып, оның барлығы алды егіліп жатыр. Гастропилоз, трипаносомоз деген бар, мына түйеге егілетін. Барлығы өткізіледі.
Bұған 272 миллион бөлінді. Қазір ол мемлекеттік сатып алу тек қана бір дәрі қалды, оны өткізіп жатырмыз. Енді мына бұдан бөлек осы энзотиялық диагностикалық жұмыстар бар. Энзотияның ауру белгілерін анықтайтын арнайы мына бізде республиканский лаборатория бар. Лабораторияға біз мына биологиялық материалдарды жеткізу арқылы жануарлардың соларды зерттеу жүргіземіз. Сол малға ауру бар ма жоқ па? Ол нәтижесін беріп жатыр. Ауру болады. Ауру болғанда біз емдейміз сол жерде бар. Сол жерде арнайы аса қауіпті болса шектеу қойылады. Шектеуді арнайы инспекция қойылады. Әкім тарапынан ауылдық сол жерде емдік шаралар бет станциямен жүргізіледі. Тиісті қаржылар бөлінеді. Ал бұл қажетті препараттарды тиісті деңгейде жануарға егуді, сонымен қатар енді қажетті құжаттарды беруді толықтай меңгерген білікті мамандар қазір салада жеткілікті ме? Қазір салаға қандай қолдау бар, қандай кемшін тұс бар? Айтып өтсеңіз. Түсінікті, мына енді ветеринария саласы жалпы енді былай қарағанда шындығында 2011-2012 жылдан бері құрылып, бірінші кезекте ол аудан әкімдіктеріне қаралған. Сол аудан әкімдіктер тарапынан ветеринар мамандар арнайы бөлініп, сол жұмыс жасалған. Қазіргі 2019-2020 жылдың басынан бастап облыстық деңгейге өтті, вертикал жүйе құрылды. Облыстық деңгейден қазіргі таңда сол мамандар, қазір кадр жөніндегі мамандар, біздің ветеринар мамандар жұмыс жасап жатыр сол жерде. Олар өзінің саласын білгірі арнайы мамандар, және де сол жерде ветеринарный станцияның мамандары бар. Біз ветеринарный станцияны өткен жылы біліктілік талаптарынан өткізіп оқытып алдық арнайы. Жылда өстіп ұйымдастырып тұрамыз, сосын арнайы мына неден Алматы қаласынан оқу орындарынан нелер шақырамыз, профессорларды шақырамыз, сөйтіп өткіземіз. Өткен жылы Жаңақорғанда сондай семинар, үлкен не форум нелер өтті. Осындай біліктілік талаптарына өткізу, тексеру, үйрету деген сияқты. Малдарды жаңағыдай диагностикалық жұмыстарын жүргізу, ақтару деген сияқты жұмыстар жүргізілді. Білікті мамандар бар. Қазір таңда ол білікті мамандардың арасында да өзінің ісіне сай мамандар, өте үйренген тәжірибелі мамандар да бар. Тіпті соған операция жасап кірісіп те кететін мамандар бар. Нақты өзінің еңбегінің жемісін де көріп отырған мамандар бізде жұмыс жасайды. Сол арнайы соған біз соның барлығын ескеріп, біз үкіметке де мына облыс әкімдік жағынан да үлкен мәселелер қозғап, біз жоғары жаққа мәселелер айлық жалақысы, басқа да тұрмыстық жаңа деңгейі жөніндегі мәселелерді көтеріп, қайта өткен жылдан бері бізге қосымша еңбек ақысына қаржы бөлінді. Еңбек ақысы эпизодиялық ахуалды сақтау үшін. Сол мамандардың, қызмет етіп отқан мамандардың айлық жалақысын көтеру мақсатында эпизодиялық ахуалға бөлінетін қаржыны екі есе көбейттік. Сонда өте жақсы көмек болды облыс әкімінің тарапынан. Қазіргі таңда әлде де ұлғайып келеді. Биылғы таңда оның за патогеніс дейді, бірінші екінші патогенді өте негімен жұмыс жасайтын вет мамандарға тағы да республикалық бюджеттен қаржы қорғалды. 400 миллионның үстінде қаржы енді тағы да берілді. Қазіргі таңда енді біздің аймағымызға қарасты елді мекендердің барлығында осындай мал дәрігерлері қамтамасыз етілген бе, бар ма деген сауал туындап отыр. Барлық ветеринарный жаңа айтып өткенде бізде енді жалпы 139 ветеринарный пункт бар. Ветеринарный пункттің әрқайсында вет меңгерушісі, вет санитары, вет фельдшері бар. Әрқайсының өзінің жаңа планына сәйкес олар өздерінің дербес жаңа несін ветеринар мамандарын, вет дәрігерін өздері дербес айқындап сол жерде вет ұйымдар соны бөлет. Барлық ауылдық округте, барлық деңгейде вет мамандар жеткілікті. Қазіргі 136 маман бар. Енді 147 жалпы 8-і ветеринарлық станцияның ғимараттары болып табылады. Оның директоры, басшысы, орынбасары деген сияқты эпизотолог деген мамандардың барлығы жұмыс жасайды. Яғни бұлардың техникасы 2011 жылы көнерген болса, біз былтыр 15 автокөлік алып бердік жаңадан. Биыл тағы да 30 автокөлікке конкурс жариялап қойдық. 155 миллионға жарылып, өзі сол жұмыстың деңгейін жақсы жоғарылату мақсатында ветеринарлардың. Енді қосымша 147
термачи мадан алып берді. Олардың жаңа материалдық базасы жылдан жылға жақсы болып келе жатыр. Жаман емес. Барлық ауылдық округке ветеринар маман жетеді. Жалпы енді жалпылама алып қарайтын болсақ, осы ветеринар маманына үлкен жауапкершілік жүктеліп отыр. Себебі ұлттың саулығы осы жеп отырған асымызға байланысты деп жоғарыда атап өттік қой. Жалпы енді бұл ветеринар мамандар тек қана осы ауруға қарсы препараттарды салып, мынау мал санын арнайы бір ақпараттық жүйеге тіркеу, қажетті бір құжаттарды дайындау сияқты функциялармен шектелмейді. Олар тіпті қажет болған жағдайда бұл жануарларды емдеуге де дайын екенін білеміз. Дегенмен де бұған қазір қандай қолдау қажет? Қазір енді көпшілік жерде көріп жүреміз. Мынау қажетті қондырғылар, препараттардан бөлек біздің аймақта, елімізде жалпы бар ма, жеткілікті ме, бұған қаншалықты көңіл бөлінеді мемлекет тарапынан? Енді көптеген әлеуметтік желіден қарайтын болсақ, мына өркениетті елдерде мына кішкентай ит мысығынан бастап үлкен жануарға дейін емдеп, оған тіпті операция жасап жатады. Осы вет мамандардың жан жануарларға операция жасау бағытындағы бір бүгінгі аяқ алысы турасында да өзіңіздің ой пайымыңызды біле кетейікші. Себебі төрт түлік ауырса бірден оны сойып тастау мақсат емес қой, оның ішінде асыл тұқымды жануарлар да болуы мүмкін. Дұрыс, өте дұрыс. Осы сұхбаттың басында айтып өткеніндей, жаңа цифрландыру мәселесінде айттыңыз, осына емдеу мәселесі. Осы жерде бір айта кететіні, жаңа айтқаныңыз дұрыс, өте мына жабдықтармен қамтамасыз ету бірінші кезекте өркениетті елдерде солай дамыған. Яғни чипирование, электронды түрде чипирование, электронды түрде базаға енгізу, момент сол жерден енгізу. Қазір таңда бұлардың жұмысы өте ауыр болып тұр. Қазір полиға барады арнайы, олар қанын алады, болмаса сол жерде емдейді. Емдік шараларын жүргізген үшін ол арнайы базаға түсу керек. Ол базаны диагностика, мысалы биологиялық материал, диагностикалық қан бірдеңесін алса, мысалы сол ауруды, ол базаға әкеліп, пунктке әкеліп арнайы жеткізіп, оны тіркеу керек, базаға түсіру керек. Оның барлығы көп уақыт алады. Және де ол мемлекет көрсетілетін қызмет болып табылады. Сосын ол өзінің регламентіне сәйкес сақталып, мерзімі сөйтіп көрсету керек, жасау керек. Бірақ біз қазіргі таңда осыны тез шешу мәселесін қарастырып отырмыз. Арнайы маманға жұмысты көбейтпес үшін планшет алып беру мәселесі. Яғни ол жерде чипті жүргізсеңіз, я емдік, я диагностикалық жұмыс жүргізсе, бірден сол жерде планшетке түсіріп, арнайы базаға бірден түсетін қылып, цифрландыру мәселесі. Осы бізде қазір қолға алынып отыр. Осы қазір біз енді планшет алу мәселесі 139 пункт плюс 8 ветеринария станцияға 147 жалпы планшет алып беру мәселесіне қазір қаржыға бюджеттік заявка беріп қойдық. Енді амандық болса қорға алып, осы келесі сессияда беріледі деп отырмыз. Үміттеніп оған да конкурс жариялап, уже планшетін де алып береміз. Оның барлығы үкімет тарапына көтерілген мәселе. Үкімет тарапынан хаттамасы келіп, ол сондай тапсырма берілді, қолдау көрсетілсін деген, соның бәрі жасалатын болып тұр. Сосын екінші мәселе, енді мына емдік шаралар, біздің жаңада айтып кеткендей, мамандар барған кезде бізде мүмкіндігінше емдеу шараларын жүргізеді. Емдік біздің ветеринар маманның ең бастысы бірден жаңағыдай не ғой емес, я жаңағыдай өте ауыр, біріншіден баламалы түрде диагноз қояды, бірінші алдын ала болжамды түрде диагноз болады. Одан кейін оған болжам қойылғаннан кейін оның несі материал алынып лаборатория тексеріледі. Болмаған жағдайда білікті маман сол жерде өзінің емдік шарасын жүргізеді. Арнайы аса қауіпті ауру ма, әлде энзотиялық ауру ма? Паразитарлық ауру болса, арнайы телероз болсын, фасциолез болсын, сол жерде бірден емдейді. Оны бірден алмайды. Бруцеллез болып танылған жағдайда, ол енді бруцеллез болса өте уақыт малды. Енді арнайы ол жою мәселесі қаралады, ол арнайы шешім шығады соған. Бруцеллез мәселесі өйткені аса қауіпті аурулардың ішінде ол емделмейтініне айналған. Ең бір жаман жері осы асқа түсетін етте бруцеллез ауруын болмас үшін оны жою шараларын бірінші кезекте қабылдайды. Арнайы қазір бірақ мүмкіндігінше аса қауіпті ауру, 14 ауру мен 6 энзотиялық ауруды емдеу шараларын жүргізеді. Ешқандай да бірден жаңағыдай сойып тастау басқа да болмайды, тек емдейді.
емдеумен айналысады біздің мамандар. Бәрекелді, түсінікті. Әнуарбек Шәкіратұлы, енді жалпы бірдейлендіру шарасы аясында осы ақпараттық жүйеге бүгінгі таңда біздің аймағымыз бойынша қанша жан жануар тіркеліп отыр. Жалпы енді көптеген тұрғындар тарапынан, шаруашылықтардың иесі тарапынан мынадай мәселе қозғалады екен әлеуметтік желіде. Жалпы енді басқарма тарапына кіреді ме мынау бірдейлендіру шарасы аясында төрттілікке, яғни мысалы бір отар жылқы болса, бір жылқы болса, соның айғырына арнайы бір GPS чипті орнату басқарма құзыретіне кіреді ме? Бұл қызмет әлде ақылы ма қазір? Дұрыс айтасыз. Енді мен басынан бастап айтайын, бірдейлендіру жұмыстары бар. Бірдейлендіру жұмыстары жалпы планмен бекітіледі. Онда іс-шара сияқты. Оған арнайы жаңағы РПО деген бар, эпизод отрядқа арнайы біз бекітіп план тапсырамыз. Сұранысқа сәйкес мына шаруа қожалықтары, жеке үйлерінің көбінесе шаруа қожалықтары тапсырыс береді. Осындай бізге не керек, жаңағы сырға керек, басқа да нелер керек деп, атрибуттар керек деп. Соған біз план бекітеміз. Әр түлік малға біз жылда үш жолдық план жасап, сырғасын алып береміз. Бірақ ол, яғни енді бізден болмайды, ол бірақ арнайы комитет арқылы алынып береді. Біз тек несін заявкасын, тапсырысын береміз атрибуттарға. Ал мына GPS, мына жеке кәсіп иелері болады, жеке қожалық иелері. GPS орнатам, басқа да орнатам, барлығы арнайы базаға тіркеледі. Барлығы қандай чип иіріміне жүргізсе де электронды, бірақ оның барлығы ол жеке адамның өзінің өз қаражаты есебінен жүргізеді. Ол заң бойынша солай. Оған мемлекеттен қаржы бөлінбейді. Мемлекеттен тек қана сырғаға бөлінеді. Осындай атрибуттарына уақ малмен жаңағы ірі қара малдардың барлығына бекітілген планға сәйкес сырғасы үш жылдық несі барлық атрибуттар жеткізіліп беріледі. Ол база. Енді бүгінгі таңда өзі жылда бізге жеткізіледі. Мына мүйіздіқара, уақ мал барлық қазір жылқы, шошқа жануарларын бірдейлендіру ақпараттық жүйесінде енгізілген. Оның барлығына қазіргі таңда бізде запаспен сырғалар тұр. Қазіргі таңда любой уақытта адамдар келіп жазады, мүйіздіқара маған сырға керек, бетпунктке барады, жазады. Мінекей соған сәйкес базаға тіркеледі, бірден несі беріледі. Жаңа туған малға да беріледі. Егер де копиясы керек болса, копиясына байланысты базаға не енгізіліп, тарихы сөйтіп оған беріледі, сөйтіп. Жалпы енді бізді тамашалап отырған көрермендеріміздің арасында осы төрттілікті қолдау ұстап отқан, оны өсіріп бағып отқан азаматтар болса, енді алда жаз айлары келе жатыр. Сондықтан бұл айда қандай осы жан жануардың ауруынан сақ болу керек? Өзіңіз сөз соңында айтып кетсеңіз. Енді қазір мен халыққа айтатыным, осы тұрғындар ауыл шаруашылық жануарларымен айналысатын көбінесе, бізде өте мына мал аурулары көп алда келе жатыр. Мына әсіресе уақ малдың қазіргі ауысынан абай болу керек. Сосын мына көбінесе бізде аса қауіпті ауруға жатады, бруцеллез ауруына. Өте егер анықталса, ол міндетті түрде жойылуға кетеді уақ мал. Ал егер ірі қара мал болса, оны өз иесіне қайта беруге болады. Сол жерде мұздатқыш арқылы мұздатып, мына бруцеллездің талшықтарын, жаңа таяқшаларын өлтіріп барып, өз иесіне беруге болады. Бірақ ол арнайы жойылғаннан кейін бар. Сосын бізде келе жатқан әсіресе өте көп алатын мына фасциоз аурулары бар уақ малдардың. Қазір жаз айларында көбінесе уақ малдар жайылған кезде өте мына нелерге барып, арықтарға барып, лай суларды ішеді. Бірден уақ малдар, қой, ешкі оған шыдамайды. Егер өте қатты лай су ішсе, бірден оған таяқша түседі, ауру таяқшалар түседі. Фасциоз аурумен бірден жарылады да, ол жерде мал шығыны болады. Сондықтан осыған мал баққан да мына малға ие болу керек деп ойлаймын. Енді тағы да енді бұл жерде айтатынымыз, мына мал ауыл шаруашылық жануарлары ауырмайды, бірақ ауыл шаруашылық жануарлары тасымалдайтын ауруы бар, конго қырым қызбалық ауруы бар. Осыған да жаз мезгілі мына кенеден абай болу керек. Мына жеке қораларына механикалық тазалау әрбір азамат өзі жүргізіп отыру керек. Қыстан шыққан малды орнын механикалық тазартып отыру керек. Арнайы дезинфекция жасасын, басқа қылсын, бірақ тазалау әрбір азаматтың өзінің жеке міндеті өзінің. Солай. Өйткені ол ауру болады ертең. Ол тазартса, ол
таяқшалар жоғалуы мүмкін, дезинфекциясы сондай нелер сақтау керек деп айтамын, ұсынамын. Әнурбек Шәкіратұлы, алғыс айтамыз өзіңізге. Студиямыздың төрінен табылып, елге, халыққа маңызды ақпараттармен бөліскеніңізге, елге қызмет жолындағы жұмыстарыңызға табыс береке тілейміз. Амандық жүрсек.